Бүгүн бүгүн биз откровенияны талкуулайтын болабыз, э? Откровение китабынан. Үшінші тарау, жетінші, оныншы аяттарды қарастыратын боламыз. Сіздерге қызық болуы мүмкін, иә? Бүгін бірінші рет келген адам Откровение кітабынан уағыздар аяттармен бөліскісі келіп тұр деген сияқты. Или из каких-нибудь ободряющих отрывков. Но нет, друзья, сегодня будет из книги Откровения. Басқа да мықты кітаптарды таңдауға болатын еді. Бірақ біз бүгін Откровенияны қарастыратын боламыз. So maybe you're here for the first time, and I'm not going to ask you to raise your hand, but maybe you're here, you're trying out church, you're looking, who comes here to Shamrock Church? Мүмкін сіздер қауымға бірінші рет келген шығарсыздар. Иә, өздеріңіз білгіңіз келген шығар, осы қауымға кім келеді екен деп. Егер сіздерінде сұрақ болатын болса, сіздердің сұрақтарыңызға біз жауап беруге әрқашанда дайынбыз, сондықтан да сұрақтарыңызды жазып, бізге келсеңіздер болады. Иә, сіздер білетіндеріңіздей, Откровение бұл кел кітаптың ең соңғы кітабы болып табылады. И являясь последней книгой, в книге Откровения есть 500 отсылок к Ветхому Завету. Соңғы кітап болғанмен де біз 500-дей нақты бір фактерді көре аламыз, иә, Ескі Өсиетке, Ветхи Заветке, Ескі Өсиетке қарай көрсететін біз 500-дей факті көре аламыз. Причина, по которой я выбрала этот отрывок, потому что в этих 7 стихах заложен замечательный смысл. Не үшін осы жеті тарауды мен жеті өлеңді қарастырып жатым, өйткені осы жерде өте мағынасы күшті аяттар жазылған. До того, как мы начнем изучать и погрузимся в этот отрывок, до того, как мы прочитаем его, я хотела бы рассказать, что есть 4 способа. Біз қазір осы өлеңдерді, аяттарды оқымастан бұрын мен сіздермен 4 өзімнің 4 4-ке бөлген біріншіден бұл аяттар, иә, нақты бір адамдарға нақты уақытта жазылған. Екінші жағынан қарайтын болсақ, бұл пророчество сияқты болып секілді жазылған, иә, пророчество сонда кейінгі кезде болатын болады деген. Третий способ – это смотреть на эти отрывки как послание для людей, для церквей. Үшіншіден, үшінші жағынан біз қалай қарастырсақ болады, бұл қауымдарға, адамдарға арналған, барлық қауымдарға арналған аят ретінде қарай аламыз. Төртіншіден,
Төртіншіден сіздерге айтқым келетіні, осы аяттардан, осы бөлімдерден өзіңіз қалай, өзіңіз қалай, не ала аласыз, не түсінесіз? Қысқаша айтып өтейін, бірінші нақты бір адамдарға, нақты уақытта айтылған. Екінші, не болу керек, және де не болып өтті. Үшіншісі, бұл қауымдарға арналған, сол кезде қауымдарға, немесе қазіргі қауымдарға арналған. Төртіншіден, және де жеке әрбірімізге арналған аяттар. Иә, осы жерде отырғандарымыз арасында сұрақ бар шығар, кім? Иса, Иса ол кім? Не үшін бізге қауым, не үшін керек? Сіздерде осындай сұрақ болса, иә, Құдайдың негізгі көзқарасы қандай болды, және де күнә сол осы әлемге қалай әсер етті? And others don't. How do they repent and believe in the gospel, this gospel of Jesus Christ? What is that? Как же так, что некоторые люди каятся и верят, некоторые люди не каятся? Я не үшін мысалға бір адамдар Исаға сенеді, шынайы өмірді қабылдайды, а басқа адамдар қабылдай алмайды. Неге? In the heart of some, then allow the pursuit of a different kind of life here and different kind of life. How does that life of that pursuit affect our life here and then affect our life in eternity? И как же эта жизнь стремление достигать людей, достигать наших здесь и дальше? Бұл қалай әсер етеді, қазір адамдарға, қазір кейін? That moment within the heart of each person. И может быть, вы в Шамарак находитесь какое-то время уже, и вы хотите узнать об этом моменте, когда человек кажется меняется. Иә, сіз уже осы көптен бері шаңыраққа келіп жүрген шығарсыз, және де осы бір уақытты күткен шығарсыз, иә, қай кезде болатын. Егер де осы қауымға көптен бері келіп жүрген болсаңыздар, иә, келмей жүрген адамдарға бұл қатысты емес, келіп жүрген болсаңыздар, сіздерге айтарым, 28-ші қаңтар күні семинар өтеді. Иә, біз адам туралы, сенім туралы, сүйіспеншілік туралы, Құдай туралы айтатын семинар өтеді. Сіздер осы хабарландыруды мүмкін естідіңіздер, бірақ осы сенім, сол сүйіспеншілік ары қарай қайда бару керек екенін ойланып жүрген болсаңыздар, осы семинар сол туралы және де сұрақтарды қоя аласыздар. Қай кезде өтетінін білесіздер ме? 28-ші январь. 28-ші қаңтарда, иә. Yeah?
alive in my life today. И когда вы начнете посещать этот семинар, тренинг, и будете узнавать, как же благая весть может жить через меня. Сіз осы семинарға келу арқылы өзіңіз біле аласыз, я осы кел. Осы сөз қалай мен арқылы өмір сүре алады, я Құдайдың сөзі. Филадельфиядегі қауымның хабаршысына былай деп жаз. Бұл киелі де шынайыдан хабар. Өзімде Дәуіттің кілті бар. Мен ашқанды ешкім жаба алмайды, мен жапқанды ешкім аша алмайды. Сенің істеріңді білемін. Мен алдыңнан есікті ашып қойдым. Ешкім де оны жаба алмайды. Өзіңдегі күш азырақ болған мен сен айтқандарымды сақтап менен танбадың. Тыңда, өздерін яхудейміз десе де олай емес, өтірікші әрі шайтанның мәжілханасы болғандардың кейбіреулерін саған беремін. Расында оларды аяғыңа бас ұрғызып, өзімнің сені сүйетіндігіме көздерін жеткіздіремін. Сен менің азаптарда төзімділік таныту туралы бұйрығымды орындап келгендіктен, мен сені осы дүниенің адамдарын тексеруге арналған бүкіл жер бетінде болатын азапты сынақ кезінде қорғаймын. Мен жуырда келемін, жеңісіңнің тәжін сенен ешкім тартып алмау үшін өзіңде бар рухани игіліктерді берік ұста. Жеңіп шыққан әркімді мен Құдайымның келі үйінің бағанасы қылып қадірлеймін. Құлақтары барлар келі рухтың қауымдарға айтқандарын жақсылап тыңдап алсын. Бұл жерде кім туралы айтылған? Иса туралы айтылған. Кейінірек сұрақтар болады, ол сұраққа жауап әр қашанда Иса. Дорогие, я хочу, чтобы вы знали, что мы будем говорить об Иисусе, я хочу, чтобы лидеры говорили Иисусе. Құрметті достар, біз Иса туралы сөйлескенімізді қалаймын. Егер сіздер Исаны білмесеңіздер, Исаны білгендеріңізді қалаймын. Сіздер, мысалға, кілтті көріп тұрсыздар, есікті көріп тұрсыздар, күшті көріп тұрсыздар, құлақты көріп, тыңдау. And see what can we, as we remember the four ways to interpret Revelation. Осы сөздер осы жерде ерекшеленіп тұр, иә? Қазір осы Откровение кітабының төрт түрлі жағынан сіздерге түсіндіріп беретін боламын. Біз қазір осы кітап бұрынғы адамдарға жазылған туралы ойламаймыз. Қазір біз оны өзімізге, бізге жазылған жағына қарастыратын боламыз. I'm still trying to figure out, depending on where I'm standing in the city, which is left and which is right, but the longer I'm here, I think I'll figure it out. Осы қалада тұрған кезде мен сол жағында жүрмін ба, оның жағында жүрмін ба деп ойланып жүрем. Мен қазір астананың оң жағында жүрмін деп ойлаймын, осы дұрыс ба? Біз қазір оң жақта жүрміз, иә? Осы оң жаға жақта жүрген кезде бірнеше қауымды көрдім. And so when you look at the official statistics of the city of Astana,
Иә, Астананың статистикасына қарайтын болсақ, Астанада 1,5 миллиондай адам тұрады, иә. Иә, соған қарамастан, иә, 1,5 миллион адам тұрғанына қарамастан, Астанада өте аз қауымдар. And so he was just talking about the need for this, what's happening in Revelation 3:7, to be happening again here in your city. Иә, осы откровение кітабында болып жатқан жағдайлар Астанадағы қазіргі жағдайға тура келіп тұр. Now you guys have cards there, right on the card, left bank. У вас есть карточки, напишите левый берег. And that you want to pray about what God's going to do. И возможно, чтобы вы молились об этом. Я, егер де сіз Құдайға сыйынатын болсаңыз. The message that comes here is simple. Отрывок, который здесь заложен, смысл, который заложен в этот отрывок, очень простой. What do we see when we see? Осы откровение кітабында жазылған. Аятта бізге нақты көрсеткен. Не көре аламыз осы жерде Филадельфияда? Қауымнан не көре аламыз? Аз күшпен шағын өлшемі бар шіркеуді көреміз. Иә, осы Филадельфиядағы шіркеуде күштер аз болды, шағын өлшемді болды. Сондықтан да діни адамдардың шабуылына көп ұшырады. Біз осы аятқа қараған кезде. I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. Сегізінші айтқа қараған кезде, сенің істеріңді білемін. Міне, мен алдыңнан есікті ашып қойдым. Ешкім де оны жаба алмайды. Өзіңдегі күш азырақ болғанмен, сен айтқандарымды сақтап, менен танбадың. Тыңда, өздерін яхудейміз десе де олай емес. Өтірікші әрі шайтанның мәжілісханасы болғандардың кейбіреулерін саған беремін. Расында оларды аяғыңа бас ұрғызып, өзімнің сені сүйетіндігіме көздерін жеткіздіремін. Сен менің азаптарда төзімділік таныту туралы бұйрығымды орындап келгендіктен, мен сені осы дүниенің адамдарын тексеруге арналған бүкіл жер бетінде болатын азапты сынақ кезінде қорғаймын. Я, осы группадағы адамдар аз болды негізінде, я, осы шіркеудегі адамдар аз болды, күштері әлсіз болды. Және де әрқашанда сол діни адамдардың, біз Құдайға сенеміз деген адамдардың шабуылдарына ұшырап отырды. Енді біз қарастырайық, иә, Құдай осы Филадельфия шіркеуіндегі адамдарға қалай қарады. Қалай көреді, қалай қарайды. Ол осы шіркеуді сенімі үлкен болып табылатын шіркеу ретінде көрді. Иә, осы қала бұрын Түркия елінде орналасқан еді, бірақ қазір ол қала жоқ. Қазір ол қала басқашалап аталуы мүмкін, және де мен оны дұрыс емес айтып жатқан шығармын. Егер де дұрыс айта алатын, дұрыс білетін адам болса, айтсаңыздар. In this world today, there's actually 24 cities. I looked it up. 24 cities
in the world named Philadelphia in 12 different countries. Сейчас есть 24 города во всем мире в 12 странах. Қазір бүкіл әлемде 24 қала бар екен, Филадельфия деп аталатын. Филадельфия сөзін естіген кезде, мүмкін сіздерге сондай сүйіспеншілік деген сөз келу мүмкін ойларыңызға. Өйткені осы сөздің мағынасы сондай. Иә, осы Филадельфия деген аз адамнан құралған группа, күштері аз адамдар болды. Иә, осы қалада сол кезде тағы да қандай жағдайлар болды? Soil. You're probably looking at me like, why? Yeah. Well, because the soil was so great there, they grew raisins. Yeah, ол жердегі адамдар неліктен аз болса да сондай сенімдері мықты болды, өйткені олардың негіздері мықты болды. Басынан басталған негіздері мықты болды. Сіздер жүзімді алайық, егер сіздерде көп жүзім болса, сіздерде не болады? Сіздерде шарап болады, вино. Иә, осы Филадельфия қаласы, ежелгі Филадельфия қаласы Рим мемлекетіне қарай орналасқан еді. Осы жол, сол Рим мемлекетіне баратын жол болған, ол жол әлі де бар, ол жол сол бұрынғы кезден бастап, сол Римға әртүрлі заттарды апаратын жол болған, соның ішінде жүзім де болған. Осы хатта Филадельфияға арналған бір ерекшелігі бар. Seven letters to seven churches of Asia in the Book of Revelation. Жеті хат болған. Seven letters, seven churches, Book of Revelation. Жеті хат және де жеті шіркеу. These seven verses have something to mean. Осы хаттың өзгеше бір ерекшелігі бар. Осы Откровенияда жазылған осы жеті хаттың өзгешелігі. All of the other six churches had severe rebuke, severe correction to the way in which they were caring for the soil of the people around their city. Во всех других шести посланиях церквям мы видим, что осы жерде біз көре аламыз, осы Откровение кітабында жеті хат жазылды, сол жетеуінің алты хатында, алты шіркеуге арналған хатта алты хатта сондай сол қауымға арналған осуждение, сол қауымға арналған, сол қауымдарға арналған дұрыс емес істеген істеріне байланысты осуждение болды да Исадан. Ал жетінші қауымға, Филадельфияға ешқандай да ешқандай да
ешқандай жаман нәрсе болған жоқ, жаман сөз айтылған жоқ, осуждение айтылған жоқ. Осы Филадельфия қауымы өте мықты болды, аз болғанына қарамастан, шағын болғанына қарамастан, олардың сенімділігі мол болды. Осыған байланысты біз ойлану керекпіз, иә? Біз кім үшін өмір сүріп жатырмыз және де осы принциптерді кім үшін ұстап жатырмыз? Жетінші аятта жазылған, иә? Так говорит святый и истинный. Right? Holy and true. And so, just the other day, I was trying to come up with an example of what does it mean to be holy and true? Иса өзінің қасиетті және де шынайы деп жазылған, иә, Иса туралы. Сондықтан да мен осы соңғы күндері ойландым, иә, қалай түсіндірсем екен қасиетті және шынайы деген сөзді. Мы там гуляли в этом моле, да, мега-мол, Силквей. Я кем мега-силквей, я зашел в магазин. Мега-силквей, где кем болды, я у Састана, да, да. Вы были в этом магазине, видели? Я сол жерде өте көп магазиндер, бар. Когда мы там ходили, я посмотрел на ценники, да, сколько стоит, и я... Мен сол мегасилквейді қыдырып жүрген кезде киімдерді қарап, бағаларына қарай бастадым, бағаларына қарап өзім қорқып кеттім, да, өйткені өте қымбат болды. Это ол бір-екі күн алдын болды, да, енді кеше. Я әрқашанда мен ұмытып қала берем осы инструменттің атын, домбыра, иә? Домбыра. Домбыра? Иә, көпше түрде қандай болатын айта аласыз ба деп жатыр, иә? Домбыралар. Иә, біз қазақтың инструментін сатып алғымыз келді, иә? Иә, біз орталық базарға бардық, сол қазақша инструменттер сатып алу үшін, домбыраны сатып алу үшін. Иә, біз осы инструменттің, домбыраның бірнешесін сатып алдық, Америкаға барып көрсету үшін қазақша инструментті. Бір қызығы сол жақта сіздер North Face дейтін брендті білесіздер ғой, иә? Сол соған ұқсайтын киім сатылып жатты, да, орталық базарда. Сосын маған өте қызық болды, мен қарадым, бұл North Face-ға ұқсайды екен деген сияқты. Бірақ ол North Face емес, бір әріпі өзгертілген, иә? Өзгертілген болды. Wrong letters, wrong way. They were trying to say, oh, this is good, this is original. Это было неправильное название.
иә, ол дұрыс емес жазылған еді, North Face дұрыс емес болып жазылған еді, бірақ олар сол соны осы ең оригинал түрі деп сатып жатты, иә, сол орталық базарда. Сондықтан маған өте қызық болды. Иә, біз сол базарда сол оригинал емес түрін көрген кезде және де бағасын көрген кезде біз түсіндік, қайсысы оригинал, қайсысы оригинал емес, иә. Осы книга, осы Откровение кітабында, 7-ші тарау, 7-ші аятта Иса киелі де және шынайы деп айтылған. So in John 14:6 it says, I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father. Жохан 14:6 Иса былай айтады, иә, жол, шындық және шынайы өмір менмін, мен арқылы болмаса ешкім де әкеге бара алмайды. Иә, осы бөлімде біз көре аламыз, Иса ғана сол киелі, шынайы бұл Иса. One of the 500 references back to the Old Testament is in Isaiah 22:22. Аса осы откровениядан көре аламыз. Ескі өсиетке қарай бізді апаратын сөздер бар. Мысалға, кіл Исаның қолын Исайя 22:22 оның қолына Дәуіттің әулеті тұратын сарайдың кілтін табыстаймын. Ол ашқанды ешкім жаппайды, ол жапқанды ешкім ашпайды. Иә, кімде кілт, кімде осы кілт, кімде? Сұрақтың жауабы, кілт Исаның қолында, Исада. Иса киелі, шынайы. И және де Исаның қолында сол кілт. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. I know your deeds. Иә, осы 7-ші аятта айтылғандай, Дәуіттің өзімде Дәуіттің кілті бар, мен ашқанды ешкім жаба алмайды, мен жапқанды ешкім де аша алмайды деп айтылған, иә. So what does that mean for you? Иә, осы аяттар сен үшін және де мен үшін не мағынаны білдіреді? Иә, бұл дегеніміз Иса барлығын да өзінің қолында ұстап тұр, иә, барлығы да Исаның қолында, барлық нәрсенің кілті Исаның қолында, және де ол шешеді есіктен кім кіретінін және де кім есіктің артында қалатынын. Әрқашан біздегі сол ойлап жүрген, бізді мазалайтын сұрақ, біз қай осы есіктің қай жағында болғымыз келеді, иә, Исамен бірге ме және немесе Исасыз ба? Иә, 28 қаңтар күні келіп осы жайлы көбірек біле аласыздар. Иә, осы есік қандай есік, қандай мағынасы бар, сол туралы көбірек біле аласыздар. Иә,
Еще одна отсылка, которая относит нас к Коринфянам 16 главе 9 стиху. Ибо для меня отверстие великое... Коринфяндерге 16-й аят 9-ші бөлім, 16-ші 9-ші өлеңде, өйткені басында осында өнімді еңбек етуіме есік айқара ашық, ол қарсыластарым да аз емес деп айтылған. Because it says here in verse 11, I'm coming soon. Потому что здесь в 11 стихе говорится, все скоро гряду. Я 11 аятта айтылған, я мен жуырда келемін. Жеңісіңнің тәжін сені ешкім тартып алмау үшін өзіңде бар рухани игіліктерді берік ұста. I will write on him the name of my God and the name of the city of my God. И напишу на нем имя Бога моего, имя града Бога моего. Жеңіп шыққан әр кімді мен Құдайымның киелі үйінің бағанасы қылып қадірлеймін. Ол судан ешқашан шықпайтын болады. Ол сол жеңіпазға Құдайымның атын, әрі оның қаласының атын, яғни көктен оның қасынан түсетін жаңа Иерусалимнің атын, және өзімнің жаңа атымды да жазамын. So when you allow Jesus to use the key in your life and you go through that door, he gives you a name that then allows you to last in heaven forever. Иә, сіздер көрген кезде, сіздерде сол кілт бар екен, сол есіктен өте алатыныңызды көрген кезде. Category of person who this was written for, the church in that city in that time. Возможно, это для вас не сильно откликается, потому что вы не очень понимаете. Поэтому нужно понять, что это были за люди, к которым тогда это было. Я бізге мысалға осы аяттардың мағынасы кішкене түсініксіз болуы мүмкін. Бірақ біз сол кездегі адамдарға және кімге осы айтылғанын қарап түсіне аламыз. How many of you have experienced an earthquake? Yeah, кімнің өмірінде жер сілкінісі болды? Кім жер сілкінісін көрді? Менің өмірімде де жер сілкіністері болды, және де ол өте қорқынышты. Сіздер. Жер сілкінісі болғанда сіздер құлайсыздар, иә? Иә, осы адамдарға жазылған осы хаттарды жазған адамдар, осы хаттар арналған адамдар білді, иә, егер жер сілкінісі болса, олар құлайтын. Егер жер сілкінісі кезінде жер сілкінісі болып жатса, сіздерге сыртқа қарай шығу керек, иә, өйткені ғимарат сіздердің үстеріңізге құлап кетуі мүмкін. Because the walls were shaking. И почему здесь говорится, и он уже не выйдет вон в нашем стихе, потому что им приходилось все время выбегать, когда происходило землетрясение. Иә, оларда сол кезде өте көп жер сілкіністері болған, иә. Енді Құдай не деп жатыр, иә? Сендер сол ешқашан да шықпайтын боласыңдар деп айтылған, иә, осы өлеңдерде. Мен бір нәрсе айтайын, қазіргі уақытқа дейін сол жерлерде әлі күнге дейін жер сілкіністері болып тұрады. За прошлый год, за один год, там произошло 4444 землетрясения. Ой, соңғы осы жылдың өзінде 444 рет жер сілкінісі болған, адаспасам. Может быть, вы такие подумаете, да, это просто ученые говорят, но мы их не ощущаем.
No, there were over 10 earthquakes that registered a 4 on the scale. И, но за прошлый год было из этих цифр 4 10 землетрясений, которые по шкале Рихтера 4 балла. Я осы жер сілкіністері 4 балға дейін болған екен сол жерлерде. Им нужно было тогда строить столбы так, чтобы они не падали при землетрясении. Я олар сол кезде сондай ғимараттар құруға мәжбүр болған жер сілкінісі кезде құламайтындай. Иә, қазіргі кезге дейін сақталған ғимараттар бар. Осы хат жазылған кездегі уақытта салынған ғимараттар қазіргі кезге дейін сақталған екен. Кейбір ғимараттар. So in verse 10. Since you have kept my Сен менің азаптарда төзімділік таныту туралы бұйрығымды орындап келгендіктен, мен сені осы дүниенің адамдарын тексеруге арналған бүкіл жер бетінде болатын азапты сынақ кезінде қорғаймын. Which is coming down out of heaven from my God, and I will also write in him my name. Нисходящим с неба от Бога моего и имя мое новое. Я оның қасынан Құдайым сол жеңімпазға Құдайымның атын әрі оның қаласының атын, яғни көктен оның қасынан түсетін жаңа Иерусалимнің атын және өзімнің жаңа атымды жазамын деп айтылған. Исада, Исаның қолында кілт бар. Ненің кілті? Осы есіктің кілті. Қандай, қай жерге апаратын есіктің кілті? Осы. Есігі, сіздің жүрегіңізді және де біздің жүрегімізді осы Филадельфия қауымының қауымдарын айтылғандай Исаға апаратын есіктің есік. Осы есік бізді Исамен байланыстыратын дай болып салынған. Сөйтіп, егер кешіксем, сенушілердің Құдайдың отбасының мүшелері ретінде қалай әрекет етуге тиіс екенін сен білетін боласың. Ал оның отбасы мәңгі тірі Құдайдың қауымы, ол шындықты бағана мен тіреу іспетті көтеріп ұстайды. Енді қарастырайық, Құдай не қалайды? What does God want for you and for me? Что хочет Бог для вас? Я, Құдай не қалайды, сіз үшін және де мен үшін. Ол біледі, осы ел үшін ең керемет оның дизайны болды. Бірақ күнә соның барлығын құртты. Және де сол күнә сіздің және де менің өмірімізге кірді. Бірақ біз Исаға келген кезде, тәубе еткен кезде, біз Исаның артынан ере аламыз. Құдай не қалайды? Сонымен ол біздің ұстамды болғанымызды қалайды. He says in verse 11, I am coming soon. Hold on.
11-ші өлеңде айтады, мен жуырда келеймін. Шыдамдылықпен көтеріңіздер, де, мен жуырда келемін. Ұстамды болыңдар және де шыдамдылықпен көтеріңіздер дейді. Сол уақыттағы кездерге, жер сілкінісіз болған кезде, сол адамдарға әрқашанда қашу керек болған, е? Сондықтан да мынау 8-ші өлеңде айтылған деп ойлаймын. Тұрыңыздар, және де тұрыңыздар. Есік бар, сендерге дайын, дайындалған. Үйге қайта оралыңыз, өйткені есік ашық. Барлық осы 7 хат Откровение кітабындағы бір нәрсемен аяқталады. Және де біз байқауымыз керек, түсінуіміз керек, егер де келі кітапта бірнеше рет қайталанатын зат болса, егер сіз Исаны киелі және де шынайы деп қабылдасаңыз, онда сіз білуіңіз керек, кілт Исаның қолында. Осы тіреу, осы тірек, сіздің атыңыз жасылған тірек. Соңғы мен сізге айтатыным, тыңдаңыз. Киелі рух не сөйлейді, соны тыңдаңыз. Құлақтары барлар естейді, тыңдаңыздар, киелі рух әрқашанда сөйлейді. Сол киелі рух не сөйлейді, соны тыңдаңыздар. Мүмкін сіздер өздеріңізді сол мен бұрын 1994 жылы қалай сезінсем, солай сезініп жатқан шығарсыздар. Менің ата-анам мені әдемі өмір сүріп жүрген жерімнен, сондай комфортта өмір сүрген жерімнен басқа елге апарды, басқа маған бейтаныс жерге апарды. Менің бұл жерде достарым, жақсы көретін адамдарым бар еді. Мен көшіп барған кезде, мен көшіп барған кезде менде ешқандай достарым болған жоқ, маған ұнамайтын тамақ, мен білмейтін тіл. Мүмкін сіздерде де сондай жағдайлар болатын шығар, сіздер қаламайтын жерге көшіп бару, немесе сіздер қаламайтын жерге тұрып жатқан шығарсыздар. Мүмкін сіздерге сізді қоршап тұрған адамдар өте кішкентай болып, өте аз болып көрінетін шығар. Әрқашанда есте сақтаңыздар. Иса бұл жауап.